Биыл елімізден балық шаруашылығына бөлінетін субсидия 2 есеге дейін артуы мүмкін. Қаржылай көмекті өнімге ғана емес, кеткен шығынға да беру жағы қарастырылған. Осы саланы үкімет мықтап қолға алып отыр. Қазір әрбір аймақ премьер-министрдің тапсырмасы бойынша өз жерінде балық шаруашылығын дамытудың 10 жылдық жоспарын әзірлеуде. Субсидия көбейсе, саны бар, сапасы жоқ шаруашылықтар қаптап кетпей ме? Балық өсіремін деушілер нені ескеру қажет? Тақырыпты тілшіміз Дамир Берікұлы зерттеп көрді. Степногорлық Наталья Лащинская былтыр шахар іргесінен шағын көлшікті жалғалып, биыл балық шаруашылығын бастады. Бұйыртса, форель балығын көбейтпек. Кәсіпкер әзірге жылына 50 тонна өнім шығаруды көздеп отыр. Ал оларды негізінен Ақмола облысы мен Елордаға жөнелтеді. Жобаның мақсаты азық-түлік базарын тірі балықпен толтыру. Біздің жоба Степногорск қаласы аумағын дамыту жоспарына енгізілген. Көлшік 6 бөлікке бөлінген. Оларда қазір салмағы 50 граммнан 300 граммға дейін жететін 4000-нан астам шабақ бар. Ал балықты келесі жылдан бастап сатамыз. Кәсіпкер бизнесі алға басса, алдағы уақытта балық өнімдерін шығаратын фабрикада ашпақ. Қазірдің өзінде бұл жобаға 66 миллион теңге жеке қаржысын жұмсаған компания келешекте бұл кәсіптен көл көсіріп пайда табуды мақсат етіп отыр. Ал осы салаға жарты ғасырдан астам ғұмырын арнаған ихтиолог Жеткерген Әбдиев балық шаруашылығы дәніндегі бір жылда өнім ала салатын егіншілік емес екенін айтады. Оның үстіне бұған асқан дайындықпен келу қажет. Ал табыстың басы білімде, дейді тәжірибелі маман. Бір білім керек бұған, өйткені су асты дүниесі ғой. Сондықтан әсіресе бізде қыс 6 ай бойы ұзақ қой. Сол 6 ай бойы ұзақ қыста балық тұншығады. Сол балық тұншығады, оны замор дейміз. Сол тұншықпас үшін көлге оттегі беру, көлге жағдай жасау, соған көп көңіл бөлу керек. Балықты өсіру ол бір білім, оны аулау тағы білім, оны жаңағы өңдеу тағы білім. Бірақ сол білімді меңгергісі келетіндер аз. Әзірге елімізде тек осы саланың басығасында жүргендер ғана қысқаша курстар оқып, балық шаруашылығын қырсырын игеруде. Ал бұл мамандықты Қазақстанда тек бір ғана білім ордасы оқытады, алайда оның өзіне жыл сайын 10 шақты адам ғана түседі екен. Дегенмен қазір субсидия көбейді дегенді естіген халық балық шаруашылығына көптеп қызығушылық танытып жатқан көрінеді. Жылдан жылға көл аламын деп, оларды өсіремін деп жатқан талапкерлер өте көп. Ол келешек әрине жұмыс орны, келешек балық өнімін көбейту, балықтың түрлерін көбейту. Балық шаруашылығының өзіндік саласында қиындықтар бар әрине. Сол қиындықтарды жеңу үшін білім керек. Біліммен қоса бұл сала қыруар қаражатты да талап етеді. Ал ол бірден қайта қоймайды. Сондықтан қолдау керек ақ, дейді мамандар. Өйткені еліміздің балық шаруашылығында әлеуеті зор. Мәселен, Ақмола облысында 500-ге жуық өзен көл бар. Алайда олардың жартысы ғана игерілген. Ал ондағы шаруашылықтардың бәрі жабылып, жылында небәрі 600 тонна ғана тауарлы балық шығарады. Мамандар бұл көрсеткішті 10 есеге дейін арттыруға мүмкіндік бар екенін айтады. Жалпы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бір адамға жылына кем дегенде 16 келі балық өнімдер тұтынуға кеңес береді. Алайда бұл көрсеткіш елімізде қазір 4 келіге де жетпейді. Ал көрші Ресей мен Қытайда тұрғындар 20 келіден 40 келіге деген балық жейді екен. Сондықтан су маржандарын өзіміз жемесек те, оны өсіріп, көбейтіп, көрші елдерге экспорттауға әбден болады. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан хабар.